Санат үнсіз біраз отырды да, кетсе кетіпті да, онсыз да күніміз өтер деді. Балам-ау, екі бала ше, бізді іздейді ғой. Балаларды көріп тұрарсыздар анда-санда. Менің өш көңілім қалды. Әркімнен ол туралы естіп жүргендерім де жетеді. Ал бүгінгі қылығы тым шектен шығып кетті. Рас, әйел кісіге қол көтермеймін. Соны пайдаланып жүр-ау, шамасы. Мен енді онымен бірге тұрғым келмейді, деген Санат шашадым деп бөлмесіне кіріп кетті. Айнагүл апа екі ортада қалып езіліп жылады. Келініне барайын десе не деп барады? Кешірім сұрайды ма? Қолын бір сілтейін десе, екі тәтті немересін қимайды. Олар да әбден ата-апасын үйренген. Кім білсін, олар қалай шыдап жүргенін. Осылай күндер өте берді. Келіннен бір хабар жоқ. Енесі Айнагүл немерелерін сағынып ішігіп мазасы кетті. Бір кемпір емес, үй іші сағынып жүр. Іштей тынады. Сағындық ақсақал мен Санат жұмыста болып, кішкене болсын көңілі бөлінеді. Ал Айнагүл апаға өте қиын соқты. Күн ұзаққа көз жасына ерік беріп, немерелерін іздейді. Ақыры шыдамаған ол келініне емес, құданың әпкесіне хабарласты. Себебі құда-құдағилары ертеректе қайтыс болып, үйдің үлкені осы келіндері болып қалып еді. 80-ге келген әжесі бар, құданың анасы. Бірақ қауқарсыз қарияны кім тыңдасын? Оның сөзі тек келінге ғана емес, басқасына да өтпейді. Әйтеуір үйдің бір бұрышын паналағанына шүкіршілік етіп отырады. Өзінен кейінгі бауырларына тәрбие берудің орнына жандарына барып қайтпай отырған келінінің үйге оралуын, атасынан кешірім сұрауын айту үшін жаңағы құдашаға, құданың әпкесіне хабарласты. Құдаша, саламатсыз ба? Дей беріп еді, құдашасы дүрсе қоя берді. Жағдайымызды қайтейін деп едіңдер? Қаршадай қызымызды алып жетімдеп елемедіңдер ме де? Екі баласымен үйден қуып жібергендеріне ұят бар ма өзі? Сізге келіннің қалай жеткізгенін білмеймін. Бірақ өтірік көлгірсудің қажеті жоқ. Әңгіменің тоқ етері, қызымызды бөлек қойыңдар. Жас қой, өз күндерін өздері көреді. Бір келінге қарап қаламаған шығарсыңдар. Біздің қызымыз болмағанда да күндерің өтті ғой. О несі-ай, келін екен деп үй тірлігіне жегіп қою керек пе? Қажет пе, өзің жаса. Қызымызға бөлек отау құрып беріңдер, деді ызғарлы үнмен. Құдаша, келінді біз қумадық. Кесе лақтырып, атасының басын жарып, өзі үйден кетті. Жүріс-тұрысы өзгерген соң тергегеніміз рас. Келін болған соң әдеп пен ибаны білу керек емес пе? Оның үстіне жастай бізге тапсырдыңыздар. Ары қарай өзіміз тәрбиелеп аламыз деп едік. Қысқасы бөлек шықсын. Болмаса ажырассын. Екі баланы бағу қолымыздан келеді. Құдаша, ажырасқаны нес? Жаман ырым шақырмаңыз. Екі бала тұрғанда қайда барады? Енді екі бала деп өз өмірін қор қылмайтын шығар қызымыз. Ойланып жауабын айтарсыз. Екі немереңізді ойласаңыз бөлек шығарыңыз. Енді Санат үйдің жалғызы. Мына қара шаңырақты қалай тасып кетеді? Даңғарадай жеті бөлмеге симады деп жұрттар күледі емес пе? Деп жатқанда құдашасы телефон тұтқасын қоя салды. Айнагүл апа адан маза кетті. Екі жақтың үлкендері болып, екі жасты қосамыз деп ойлаған ойы быт-шыт болып шытынаған кеседей парасы шықты.